Достар, мен Миша. Бүгін біздер короче Майнкрафтта өмір сүретін боламыз. Және қазір достар арнаға тіркеліп, лайк басып, каналға тіркеліңдер. 200 подписчикке, так, 20 ма сондай подписчик қалды. Давайте тіркеліп кетейік. 200 подписчикке жетіп, одан кейін 300, 400, 500, 600, 700 жетейік. И 100 мың подписчикке жетейік. Давайте тіркеліп, лайк басып, каналға тіркеліңдер. И бүгін біздер деген Майнкрафтта өмір сүреміз. Өйткені өмір сүреміз. Ал сіздер лайк басып, каналға тіркеліңдер. Ал қазір біз жерімізге кіреміз. Тіркеліп отырыңыздар. Біздің жерімізге кірді уже. Достар, қызық болса лайк басып отырсаңдар. Так, бізге. Так. Так, бізге. Так, бізге ағаш бар бізде. Так. Кстати, достар. А? Прикиньте, достар. Ё-моё. Қандай ағаш осы? Мұндай ағаш, достар, осындай ағаш болды ма? Айтып жіберіңдерші, достар. Ағаш болды ма екен? Келесін, андай ақ ағаш, бірақ ондай андай болған жоқ қой, достар. Андай бір жасыл, қызыл болу керек қой, достар. Не үшін, не үшін жасап тастаған сөйтіп, а? О, қой. Қой, берші, берші, берші. Жөн, жөн, жөн. Мен саған. Ойбай, кешіріңіздер. Бір ойлап қарасам, мына жерде неге үңгір болады? Судың астында үңгір бола ма не? Прикиньте, күлкілі. Судың астында енді көріп жатырмын. Так, достар, біз енді қарай барайық. Мына қойдың жүні вообще керек жоқ. Мен үйім бар екен, ана жақта. Адасып кеткен бір мына жақта жердің өзінде. Адасып кеткен. Достар, не көрдім? Тұрыңыз қазір, мына жақтан дұрыстап қарайық. Қазір мына жақтан дұрыстап қарайық. Достар, бірдеңе салып кеткен, прикиньте. Қолар ма, сол ойлап көрейікші. Қолар ғой, достар, қолар деп ойлаймын. Тулар жасап кетіп, прикиньте. Біз үшін тулар жасап кетті ма? Әне Қазақстан тұр ғой. Қырғызстан, Қазақстан, Қырғызстан. Я вот ортасына неге сары қоймайсың, а? Осы. Так, не ол бұл? Соны тексерейікші бірінші. Ема, достар, мынау не сонда? Қазір дұрыс тексерейік. Йо, достар, мынау не ол сонда? Қазір дұрыстап көреміз, ана жаққа барып. Жолмен бар дейді, бізге жол салып қойған тас жолмен. Так, мынау не? Менің ойымша машина жүретін жол сияқты. Ей, әне ат жүр ғой. Әме төмендеп барайық. Так. Не үй, а, не? Ё-моё, достар, мына қара. Ё-моё, достар, мына қараңдар. Мынау не? Ё-моё. Сонда біз, достар, не істей жатқанын білсем, мен ана күшті жасаған да. Сонда біз гонка ма? Сонда біз ойнайтынбыз гонка. Я, достар, өміріміз қандай болып кетті? Күшті болып кетті ғой, короче. Әдемі қойылған, вагончик қойылған. Өзі осы машинадан қарап не табуға болады? Фуфу? Е, достар, мына қараңдар, қара-қарамен жазып тұрғанда фуфу деп тұр. Қанша ғой? Анау үшін, не үшін мына жерге жазып қойған, а? Жар... Туалет, есігі қандай? Йо, есігі қандай? Ё-моё, мынаны қалай қалай жасаған? Қалай қарап бардық ше? Қазір. А? Андай микро... Ё-моё, күшті жасапты ғой. Кім жасаған білмеймін, достар. Сіздер кім деп ойлайсыздар? Мен білмеймін мынаны. Кім жасаған? Өмір сүріп келе жатқанға тауып алдым ғой ше, короче. Шок болатын, достар. Мынау не жастырып қойған? Мынау бір бәле. Мынау қандай сурет? Анау Үндістан ба сондай ғой, иә? Ту. Мынау Жапония дейді. Мынау білмеймін. Ё, Достар, мынау не? Мынау не? Сен бәрін жасап қойдың бізге? Мынау не? Йо. Я, достар, жағдай жасап тұрған жер емес па? Е, мен мына жерде өмір сүре аламын ғой, е, мен бай болдым, достар, короче, мен бай болдым. Уже мен... Так, мына көрейікші, так, мынаның біреуін. А, жоқ, жоқ, жоқ. Сонда да бар шығар. Үш бір кілт бар екен. Так, кілт. Мынау не өзі? Осы керек емес бізге. Мынау не өзі? Морковь на палочке дейді. Түсінбедім. Так, тамақ толып тұр уже бізде 64 қой еще. Так, қызыл ма? Мен көкті алғым келіп тұр, достар. Давай, екеуміз жүріп көрейікші. Е. Так, көрейікші ана жақта. Дұрыстап. Крипер. Крипер, достар, крипер. Қазір жарады мына ішінде жүр. Тексерейік ішін, так. Мына жаққа кіретін жол бар екен. Мен кірейін ба? Білмей тұрмын. Нормально жасаған әдемі. Міне осылай мінетін де жасаған сияқты. Білмеймін, әйтеуір осылай міне салдым. Мінгізіп жатыр өзі. Ойбай. Так. Так. Мына жерде бәрі қарап отыратын сияқты өйткені. Так. Мына жерде сындырған біреу. Достар, мына әдемі. Әдемі да, достар, мына қарасаңыз, жаңағыдай микрофон, мындай не сияқты, короче, мындай. Жай төменге түсейікші, біз мына жерге не үшін келгенін білмей қалдық қой. Әдемі жер соның үстіне тұтты. Паркур жасауға болады, достар, осы. Осы, достар, паркур жасауға болады осындай Майнкрафтта, короче. Тіркеліп лайк басып кетіңдер, достар, осындай видео түсемін десеңдер. Видео түсесіңдер десең, мына жаққа не? Астына ма? Ой. Мына жаққа кірейікші осы. Так. Ой. А. Е, достар, шошып кеттім, просто крипер деп ше. Не ғой, короче, басын қойып қойған әшейін. Жұмыскерлер ма сонда бұл? Е, зомби қалайсың, е? Е, тоқта, тоқташы. Е, скелет қалайсың? Скелетті жақсы көремін мен деген. Скелет нормально ойнайды. Монстр школада ойнайтын адамдар ғой, короче. Осы ше таң қалғаным бір ше, фу-фу деп тұрған ыңғайсыз болып кетті ше. Так, мына жаққа кіруге бола ма? Ей, мына есіктен кірген же болса секіріп кетпейсің ме, короче. Ішінде не бар? Ештеңе жоқ. Так, мына есікті кім ашып қойған, ашып ма? Жауып қояйық. Так, мынаның төбесіне қоймайды. А, жоқ, қоймайды екен, жарайды. Мына біз кіріп келген жеріміз ғой жаңағы, иә. Ана жаққа барып көрейікші. Не бар екенін қарап қайтайық. Ана жаққа қарай барамыз ба сонда? Хей! Достар, прикиньте. Йоу, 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 йоу. Я. Достар, мына жерде машина жоқ қой, е. Ойбай, достар, жаным азып кетті. Так, машина ма өзі, гонка ма? Білмеймін, достар. Егер ұнап жатса, лайк басып, жазған комментарий. Ал, достар, алдында Бәкей Браттың. Бәкей Брат, достар, бәріңіз сағынып қалған сияқты, достар ғой. Екінші бөлімі дегенше, үшінші бөлімі не ғой негізі ше, бірінші видео шықты ғой. Сол негізі үшінші бөлім бір бала жақсы жазып жіберіпті. Менің қателескенімді жөндеп жіберіпті. Рахмет, Сәке деген, Сәке ма? Бір бала деген бір бала. Короче, жазып берген. Мені қолдап жатыр ол балалар. Давайте деп сендер де қолдаңдар мені. Мен осындай қызық видеолар түсіремін. Так, мен не үшін осы жаққа баратырмын, а? Одан да сендерге көрсетейін да. Так, Беларусь дей ма, осы ту Беларусь па, білмеймін, достар. Беларусь па, өздеріңіз жазыңдаршы комментарияға. Так. Создать пещерного паука дейді. Это эй. Қақпа, достар. А, достар, как кішкене кірсетеміздер. Мен андай нормально деген қою керек негізінде қазір күтемін. Мә, достар, осы морож, ой, осы ше, осы неге жын келеді ау? Неге ше осы? Жаңбырға жүрмейді, қатты шығады дауысы ше, деп. Так, мына желген екен, ана жекші. Өш. Жаңа кім түседі тұрса онда. Так. Бір машина кетті уже, мынаны алайықшы. Вау, достар. Міне біздің машинамыз, короче. Так, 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 так. Достар, көрсетемін сіздерге машина қалай екен. Міне, достар. Жоқ, айтпайсың. Міне, достар, біздің машинамыз күшті да. Мә, әдемі айдалады екен мына. Отырасыздар, мына мына жерде бір бәле шығады, короче, міне. Айырастыр. Бір круг айырып кетейік, достар. Қашап. Ту-ту-ту. Әй, қолдаңдар мені, қазақ сыйла. Қырғыздан озып баратын десең, ә. Түрге, түрге, түрге. Мынау Free Fire'дағы неге ұқсайды екен де? Андай сары болады ғой. Көктөберге баратын кездегі андай, қалай аты анда? Халган ба? Короче, Хуган ба? Сол жерге қарай барған кезде сол жер сап-сары болады. Осындай көпір болады, содан ұқсап. Мә, дерзкий достар, осы жаңбыр жауған қайсы? О, о, тоннельдің астына өтіп барады, жаңбыр тимейді бізге. А, жаңбырдан өту керек, жаңбырдан өту керек. А, мә, бұлтты қараңдаршы, әдемі ғой. Қалжырмай дейсіңдер достар қазір. О, келдік ау деймін достар да. Жоқ, әлі келген жоқпыз, ар жағына қарай барамыз енді әзірге. Осыған жүрмей кетші, бітік, бітік, бітік деп мінеді, ұзақ. Усилениені бассаң қатты жүреді екен да. Аха, енді түсіндім достар. Усилениені бассаң қатты жүреді екен, жай жүрмейді екен. Тағы бассаң ұшады. Тез жету үшін усилениені басамыз. Усиление ештеңе алмайды ғой шым. Білмей қалдым, достар. Крипера. Крипера, жарқырайын деп жатыр еді. Біз өтіп кеттік. Ой, қашан өтеді, а? Осы. Қашан жетеміз, а? Ұзақ болды уже. Келдік ау деймін да. Келдік ау дейміз. Е, ұзақ болды ше. Гонка деген. Достар, осы жерден қазір осы бір круг айналып болған осы жер ұнаса, лайк басып, каналға тіркеліп, лайк басып кетіңдер. Бұл ойын выживаниеде өмір сүріп жатқан кезде шықты. Білмеймін әйтеуір. Так, болды. Все. Бір круг айналып келдік. Күшті болды ма, е, машина. Так, күтіңіздер кішкене. Достар, осымен видео аяқталады. Тіркеліп, лайк басып, каналға тіркелейік, достар. Давай, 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 давай. Давай, давай, тез тіркеліңдер, достар, тез тез күтемін мен сіздерді. Осындай ойын ойнағаным үшін давай, давай тіркеліңдер. Ал сіздермен болған мен Жақанбаев. Сау болыңыздар. Йоу, пока.